эвакуациялық пункттерге орналасқан, үйлері су тасқыннан зардап шеккен отбасылардың балдарын Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің қолдауыменен оларды әртүрлі оқу және сауықтыру лагерлеріне жіберу жоспарланған болатын. 4 мамыр мен 24 мамыр аралығында, яғни толықтай 20 күн сол жақта оқуға, демалуға 146 оқушыны Балдәурен сауықтыру лагеріне жіберген болатын біз. Қазіргі таңда бұл балдар біріншіден Түркістан қаласында, Балқаш қаласында, Шушинск қаласында, сонымен қатар Бурабай сауықтыру орталықтарында демалып атыр. Бір жағынан олар оқу процесін жалғастырып, сол жақта білім алып атыр. Маусым айының басында тағы да екінші ілік 35 бала тағы да аттанғалы отыр. Бұл балдардың барлықтары осы жердегі лагерлерде демалады. Енді осындай лагерлерге демалу, сауықтыру орындарына жүргізу бұл жаз айларында да жалғасын табады.